алейкум айзы оқушылар бүгін сіздерменен біргелікте 5-інші класс математика пәнімізден сабағымызды бастаймыз таза темаға өтуден алдын сілерменен біргелікте өткен сабақта берілген үйге тапсырмаларды тексеріп өттек. бұлар 41-ші беттегі 172-ші, 178-ші, 179-ші мәселелері. оқушылар дәптерлеріңізді ашып экрандағы менен, өздеріңіздің орындаған жауаптарыңызды салыстырып көрсеңіз егерде сілердің жауаптарыңыз осы жауаптарға тура кесе, демек сілер үй тапсырмасын дұрыс орындаған боласыз енді оқушылар бүгінгі таза темамыз натурал санларды көбейту бұл теманы бастаудан алдын біргелікте бастауыш кластағы өткен темамыздан ядымызға түсіріп өтсек экранда көріп тұрғаныңыздай тереклер сөретленген. бұл жерде бірнеше тереклерді, бізлер есаплап алуымыз үшін бұларды бірме бір, -бір үзбе-ізлікте қосуымыз керек яғни көріп тұрғаныңыздай әрбір қатарда сегіз теректен суретіленген демек біздер бірінші қатарда сегіз теректі қосамыз одан кейін екінші қатардағы үшінші қатардағы һәм төртінші қатардағы теректерді қоссақ лума нәтижесі 32 екі терекке тең екенін тауып аламыз Бірақ та оқушылар бұны тез һәм аңсат есаплаудың да жолы бар демек бұл қандай жол біздер білеміз әр қатарда 8 теректен жайласқан һәм бізлерде төрт қатар бар екенін білеміз соны үшін біздер осы бір қатардағы сегіз теректі 4 қатарымыздың санына көбейтсек біздерде жуамыз 32 екіге тең болатынын анықланады демек бұл жерден көріп тұрғаныңыздай төмендегі қағида келіп шығады бұл қағиданы сіздер дәптерлеріңізге жақсылап түсінікті қылып көшіріп алсаңыз а санның б санына көбейту дегенде һәр бір а санының тең болған б дана қосылушыларының қосындысынан табу түсінеді яғни бұны біздер төмендегі формула көрінісінде де жазбасақ болады а көбейту б бұл, бұл а қосу а бір неше мәрте яғни ямаса бұл а қосылушылардың біздер б мәрте қайталанғанын көрсетіп қойған боламыз демек а ham б хәрпілеріміздің орында қалеген бір натурал санлар болуы мүмкін бұл жерде а көбейту б бұл көбейме деп аталады ал а һм б болса бұлар үшілер болады көріп тұрғаныңыздай біздердің мысалымыздағы 8 көбейту 4-тен 32-міз, 8 бұл бірінші үші – төрт бұл екінші көбейтуші ал отыз екі болса көбейме деп аталады бұл жерде а санның б ға көбейтуі а санның б мәрте арттырылғанын көрсетеді келің бұны бекемдеу үшін мысал жәрдемінде көріп өтсек бірінші мысал көріп тұрғаныңыздай біздерде қандай да бір құрамалы фигура сөретленген. бұл құрамалы фигураның алты тәрепі бар көріп тұрғаныңыздай әрбір тарепі, бұлар тәреплері бір біріне тең 15 беске тең яғни 15 өлшемдегі алты тарепке ие құрамалы фигура бұл жерде біздер бұл мәселенің шарты белгілі болған үшін периметрді біргеліте есаплап өтсек периметр дегеніміз бұл барлық тәреплердің қосындысы болып есапланы. яғни бұл жерде біздер 6 марте, 15 теген деген өлшемімізді қосамыз ямаса бізлердің баста айтып өткеніміздей аңсатқана һәм тез орынлау үшін 15-ті 6 тәрепке көбейтсек те соның өзі жеткілікті болады демек периметріміз 90-ға тең екенін анықтап аламыз енді оқушылар көріп тұрған қағидаларыңызды дәптерлеріңізге көшіріп алсаңыз көбейтушілердің орнын менен көбейме өзгермейді яғни сіздер білесіз біздер натурал санларды қосу әмелін өткен уақытымызда да бұл нызамларменен танысқан едік енді қарасаңыз көбейтушілерді де көбейту әмелін орынлаған уақытымызда бұл нызамнан пайдалансақ болады демек бұл бірінші нызамымыз көбейтудің орын алмастыру нызамы яғни а көбейту б тең б көбейту а көбейтушілердің орны өзгергенменен көбейме өзгермейді екінші нұзамы көбейтудің группалау нұзамы. яғни біздер санды көбеймеуге көбейтуде санды дәсілеп бірінші көбейтушіге көбейту соң екінші көбейтушіге көбейту һәм бізлерге қолайлы ұсылда группалап нәтижеге ие боламыз бұл а көбейту б қаусырманың ішінде қаусырма жауылады көбейту с тең а көбейту қаусырма ашылып б көбейту с болады енді оқушылар санды нол һәм бірге көбейтудің да төмендегі қасетлерменен танысып өтсек қалеген бір санды нөлге көбейтсек бізлердің нәтижеміз көбеймеміз нөлге тең болады бұны еш уақытта ұмытпау керек ал қалеген санды бірге көбейтсек біздерде нәтижеміз сол сан келіп шығады яғни а көбейту бір тең а болады демек аның орнына біздер қалеген бір натурал санды жазып қойсақ болады енді оқушылар екінші мысалды көріп өтек. бұл жерде көріп тұрғаныңыздай суретте құтыда екі түрлі шербет жайласқан құтыдағы шербетлердің санын анықлап, табуымыз керек шербеттің көрінісін мен сіздерге екі түрлі яғни екі ренгілі дөңгелеклер көрінісінде суретіледі көріп тұрғаныңыздай екі түрлі шербетіміз екі қатардан жайласған. бұл жерде бұл есапты анықлау үшін біздер екі ұсылда есаплап шығарсақ болады көріп тұрғаныңыздай бірінші қатарымызда екі көк ренілегі, екі қызыл реңдегі шербет жайласқан яғни екіні екіге көбейтсек бізлер бірінші қатардағы шербеттің лума мұғдарын анықтап алсақ болады ұсы ізбе ізлікте әрбір қатарды есаплап шығып солардың қатарларының нәтижесін қоссақ біздерде құтыдағы шербетлердің лума саны келіп шығады яғни төрт Бірінші қатарда төрт шербет, екінші қатарда төрт шербет, үшінші қатарда төрт һәм bet төртінші қатарда төрт шербет. Ямаса бұны, мынандай көріністе жазып алсақ болады төрт көбейту қаусырманың ішінде екі көбейту екі haм бұл біздерде 16 шербет бар екені анықланады ал екінші ұсылда көріп тұрғаныңыздай төменде төменге қарап есаплаймыз бірінші қатарда төрт шербет екі қатарда жайласқан яғни төрт көбейту екі оннан кейінгі қызыл шербетімізді бөлек е саптласақ төрт көбейту екі бұлардың екеуінің нәтижесін қоссақ бұл жерде де біздердің нәтижеміз 16-ға тең болып келген көруге болады демек бірінші ұсыл менен, екінші ұсылда есаплаған есабымыз бірдей нәтижеге яғни бірдей көбеймеге е болды бұл жердегі бірінші нызамымыз бойынша орын алмастыру нызамы бойынша біздердің көбеймемістің нәтижесі өзгергені жоқ енді оқушылар бұл жерде де бірнеше мысаллар бектемлеу үшін берілген көріп тұрғаныңыздай 35 санын 4 мәрте қосып қоймыз бұны көбейме түрінде жоғарыдағыдай қылып жазамыз яғни 35-ті өзіне 4 мәрте қоссақ, бұны көбейме түрінде 35 көбейтілген 4 деп жасақ болады. Кен. Ал бұй есапта 451-ді 3 мәрте өзін өзіне қосып қойпыз. Яғни бұны көбейме түрінде жасақ, 451-ді 3-ке көбейтсек жеткіліклі екен. Ұсы тәртіпте қаған ды хамсы есапларды өзлеріңіз дәптерлеріңізге жазып есаплап көрсеңіз. Хам жуапларын экраннан тексеріп көрің енді оқушылар сабақлықтарыңызды ашып біргелікте сабақлықтағы есаплардан да қарап өтсек бұл 45-ші беттегі 180-ші мәселе Көбе, көбейме түрінде жазың һәм есаплан. көріп тұрғаныңыздай жаңа жоқарда көріп өткен мәселелер мысаллар көріністегі мәселе берілген яғни а есапта 18-ді өзін өзіне 5 мәрте қосып қойып Бұны біздер көбеме түрінде 18-ді 5-ке көбетсек біздерге жеткіліклі екен. Ал бұй есапта болса, 158-ді өзінің өзіне 3 мәрте қосып құтты. Демек біздер бұл 158-ді 3-ке көбетсек біздер әмелді дұрыс орлаған боламыз. Хам ақырғыды есапты, аны 7 мәрте өзінің өзіне қосып құтты, демек біздер аны 7-ге көбет ал енді 181-ші есапты қарап өтсек қосындыны дәсілеп көбеймеге көбейтің соң есаплан. көріп тұрғаныңыздай бұл жердегі мәселеде жоқарда жоқарда көріп өткен мәселеге оқсас мәселе демек оқушылар бұны өзлеріңіз бір есаплап экраннан тексеріп көрсеңіз айтып өтсек а есап 63-ті өзін өзіне 5 мәрте қосып. Демек, көбейме көрінісінде 63-ті 5-ке көбейтеміз. Хәм біздер бұл әмелді тез, һәм аңсат орылап, нәтижеміз 315-ке тенекенін анықлауымызға болады. Қалған есапларды оқушылар өзеріңіз бір есаплап көрсеңіз. Енді 46-ші беттегі 184-ші мәселе. Көбейту әмелінен пайдаланып, аңлатпаның апуайластырың һәм мәнісін таб көріп тұрғаныңыздай бұл жерде 231 санын өзінің өзіне төрт мәрте қосып одан кейін бұл мәселеде және де бір санымыз қатынасып тұрыпты ол нәтижеге 35 қосылған бұны бізлер тез һәм аңсат есаплап шығуымыз үшін 231-ді отыз бірді төртке көбейтсек һәм оның нәтижесіне 35 бесті қоссақ бізлер әмелді дұрыс орындаған боламыз яғни біздердің нәтижеміз 959-ға тең екенін анықтаймыз. Б 435-ті өзін-өзіне 4 мәрте қосып, 623-ті болса өзін-өзіне 2 мәрте қосқан. Хам бұны да мына көріністе жазсақ болады. 435 көбейту 4 қосу екінші қаусырманың ішінде 623 көбейту 2 хам әрбір қаусырманың ішінде көбейменің нәтижесі бірінші қаусырмадағы 1740, қосу екінші қаусырмадағы нәтиже 1246, екеуін қосып қосындысы 2986-ға тең екенін анықлаймыз. оқушылар қағансы с haм д есапты өздеріңіз жоқардағы есаплардың орынлануына қарап орлап көрсеңіз Хам нәтижесін экраннан тексеріп көріңдер Енді 46-ші беттегі 190-ші мәселе. Көбейтудің группалау қасиетінен пайдаланып, көбеймені есаплау керек. Көріп тұрғаныңыздай бұл жерде А есапта 25 көбейту, қаусырманың ішінде 4 көбейту 815. Оқушылар, егер бар берген болсаңыз, бұл жердегі 3 санды орнын өзгертіп, яғни группалап, біздер қолайлы һәм тез есаплау ұсылын анықласақ болады. Яғни, егерде бізлер біздер 25-ті 4-ке көбетсек, біздер оның нәтижесін 815-ке көбетсек, біздер аңсат һәм тез орылаймыз. Яғни, 25 көбеті 4 жүз болады, оны 815-ке көбеттек, 81 500-ге тен болатығын анықланады б есапта 111-ді 25-ке көбейтіп қаусырманың ішінде қаусырма жауылып 40-қа көбейтіліп тұрды. бұл жерде де егер біздер 25-ті 40-қа көбейтсек біздердің жауабымыз тез һәм анық есапланады яғни 25-ті 40-қа көбейтсек бұл мыңға тең болады ал 1000 бір 111-ге көбейтсек бір 111 тең болатұғын анықлаймыз осы тәртіпте қалған есапларды да өзлеріңіз бір есаплап көрсеңіз оқушылар енді үйге тапсырманы жазып алыңыз. бұлар 46-ші беттегі 186, 187, 189-ші бір жүз менен бүгінгі сабағымызды жұмақылаймыз ендігі сабақта көріскенше қош, сау саламат болыңдар